қарлығаш пен дәуіт бір қарлығаш жардың қуысына ұя салып өмір сүріпті қанаты қатпаған балапандары анасы азық әкелуге кеткенде шыдамсыздана күтумен болады екен бір күні балапандарды жемекке қарлығаштың ұясына жауыз жылан өрмелеп шығып бара жатады мұны көрген қарлығаш аспан мен жерді шарлап шыр шыр етіп балапандарына арашашы дейді. көкектен көмек сұрай барса бүркіт қонаққа шақырып еді соған барғалы жатырмын уақытым жоқ дейді көкек одан шығып қарғаға барса үйленгелі жатқанымда мазамды алма дейді қарлығаштың амалы таусылып шырылдап ұшып келе жатады бір кезде дәуітті көреді дәуіт қарлығаштың шыр, шыр еткен даусын естіп достым неге зарлайсың деп сұрайды қарлығаш сонда жауыз жылан бала пандарымды жұтпақшы болып ұяма өрмелеп жетіп қалды соған нестерімді білмеймін деп қарлығаш көзінің жасын төгіп төгіп жібереді олай болса мені жеткіз тезірек дейді дәуіт қарлығаш қанатын досады. дәуіт жотасына шығып алады көзді ашып жұмғанша ұясына жетеді жылан ұяға тақап қалған екен дәуіт пен қарлығаш енді бір сәт кешіксе балапандарды қылғып сап, жұмсақ ұяда масайрап ұйықтамақшы екен дәуіт аяғымен шаба тырнап жыланның екі көзін ағызып жібереді жауыз жылан сылқ етіп жерге құлап түседі де мерт болады дәуіттің ерлігіне сүйсінген қарлығаш онымен айнымас дос болыпты содан бері талай заман өтсе де екеуі бір ұяда тұрып бірге өмір сүреді екен